расымен де барлық мақтау Аллах Тағалаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз, және бір өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірлерінен оған сыйынамыз. Кімді ол тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Аллах Тағаладан басқа тәңір жоқтығына куәлік береміз. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Сондай-ақ сүйікті пайғамбарымызға Аллах Тағаланың сәлемін, рахымын, салауатын, берекесін тілейміз. Және де оның әулетіне, және сахабаларына, және де солардың ізімен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Сіздермен пайғамбарымыздың өмір баянындамыз. Бүгінгі айтылатын оқиғамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның сол хиджраның 2-ші жылы Рамазан айындамыз қазір. Рамазан айының 12 күні өтті. Міне осы өткендегі дәрістердегі Рамазан айының парыз болуы, мұсылмандар Рамазан айына кірді, Алла Тағала бұйырғандай тақуалықты көздеп, Алла Тағала бойсынып, қазір Рамазан айының оразасында жүр олар. Сөйтіп 12 күннен кейін жорыққа шығу керек. Жорықтың кезіндегі күндерді Алла Тағала сол ораза айының парыз еткен аяттарында белгілеп қойған. Фәмен кәне маридон, кімде кім сендерден науқас болса, оғана сәферин немесе сапарда болса, фәғиддәтун мин әйямен ұхыр, онда оны кейін сапардан қайтып келгенде не жазылғанда орнын толтырып атқарады дегенде. Омар радиаллаһу анхудың айтуы бойынша, жалпы пайғамбарымыздың ғазауаттарында, Алла жолындағы осы ғазауаттары шайқастарында жүргізген екеуі Рамазан айына дәл келген, оның біреуі осы Бәдір шайқасы, екіншісі Мекке ашылатын күн дейді. Міне осы екеуін атағы Рамазан айына дәл деген екен. Сол екі айда Аллахтың елшісі бізге бойларыңда қуат болсын, ауыздарыңда ашыңдар деп айтқан еді дейді. Жалпы осы уақытқа дейінгі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үлкен Бәдір шайқасы деген оқиғаның қарсаңында тұрмыз біз қазір. Осы үлкен Бәдір шайқасының алдында 8-ге жуық пайғамбарымыз барлау жорықтарын жасаған. Ол жорықтардың барлығында жалпы құрайыштардың есін жиғызу үшін Аллах Тағала күллі нәрсе, Алланың әмірімен істеліп жатқан нәрсе, бұл пайғамбарымыздың өз ойынан немесе сахабалардың көңілінен туып жатқан нәрсе емес. Алла Тағала бұйырады, пайғамбарымыз орындайды, сахабалар көмектеседі. Сол 8-ге жуық жорық жасалған, олар өткендегі сабақтарда айтылған еді. Солардың ішіндегі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі Абуа, Буат және Әл-Ғушайра деген жорықтарды өзі басқарған еді. Мынау қазір Рамазан айы болып жатса, Рамазанның алдында Шағбан айы, Шағбанның алдында Раджаб айы, Раджабтың алдында Жумадил Ахир деген ай. Яғни екінші жұмат, оның алдындағысы бірінші жұмат деп аталады. Сол екінші жұматта пайғамбарымыз өзі бастап 150 бір риуаяттарында 200-ге жуық сахабаларымен шығып, Меккеден Шамға қарай шығып баратқан керуенді торуылдауға шыққан болатын. Алайда ол керуен аман-есен құтылып Шам еліне қарай өтіп кетеді. Енді осы Рамазан айында сол керуен қайтадан Шам елінен Меккеге қарай қайтып келе жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Бәс-Бәс ибн Амру деген кісіні Шам елдеріне қарай, керуендердің жолдарына қарай жіберіп, барлап қайтуды бұйырады. Ақпарат алып кел, керуен туралы қандай хабар бар екен деп. Сөйтіп Бәс-Бәс ибн Амру пайғамбарымыздың тапсырмасын орындап, жалпы Шамнан
Орайыштардың малы тиелген керуен шығыпты. Абу Суфиян басқарып келе жатыр екен. Керуенді 30-40 адамдай қорғап келе жатыр екен дейді. Осы хабар жеткеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына айтады: "Міне, Құрайыштың керуені өткелі тұр екен үстімізден. Ал енді осы керуенге қарай шығайық. Бәлкім Аллаһ тағала оны сендерге ол жағылар" дейді. Бұған дейін біз білеміз, Нахля жорығында Абдулла ибн Жақшты пайғамбарымыз 8 адаммен жіберіп, олар Құрайыштың бір керуенін алып келгендігі. Сол жерде жаңағы Ибнул Хадрами деген кісіні сол жерде керуенді алатын кезде өлтіріп қояды. Сондай ақ Усман ибн Абдулла ибн Мұғираны және де Хакам ибн Кайсан деген жаңа қызметшіні екеуін тұтқынға алып келетін болған еді. Алайда бұл сол Ражаб айында қасиетті айда жасалып қойған нәрсе туралы өткенде үкімі айтылды. Бұл қателіктерін Алла тағала неліктен бұл нәрсе болғандығы және озбырлық жасап атқан Құрайыштың дөкейлерінің жамандығы бұдан да өте ауыр екендігі, күллі нәрсе жайында аяттар түсіріп ақтап, бұл керуен осы аят түскенге дейін пайғамбарымыз қорқады бұны. Кейін жаңағы екі тұтқынды қайтарып жібереді Меккеге Құрайыштарға қарай, және де Ибнул Хадрамидің құнын төлеп береді. Ол кезде құн 100 түйе. 100 түйе болғанда жаңағы керуеннен біразы сол жаққа кетті деген сөз. Одан кейін керуеннің жағдайын Алла тағала, ол керуенді қолға түсіруіндегі бір сыры, ол керуен мына үлкен Бадр шайқасына көмек беретін нәрсе болады. Бұдан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Алла тағала сахабаларды керуендерге үйір қылмайды. Бірақ бұл кіріспе осылай болу керек болады. Құрайыштарда бірнеше жорықтар жасалып үркітіледі. Бәлкім естерін жияр, бәлкім Аллаға қарсы келе беруден тыйылар деген нәрселер айтылады. Алайда олар ес жимайды. Осы Ушайра деген жорықтағы жаңағы керуен шамға өтіп кеткеннен кейін міне енді келе жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына дайындалыңдар дейді. Міне керуен Құрайыштың малы керуені келе жатыр. Бәлкім Алла тағала оны сендерге олжалап беретін шығар дейді. Сөйтіп сахабалар осы нәрсеге қарай жорыққа дайындалады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мединаның сыртындағы әрбір ауыл аймақтарда болып жүрген мұсылмандарға бұл нәрсені міндеттемейді. Өйткені бұл жерде бір соғыс болады деген нәрсе айқын болмайды басында. Алла тағала солай жасайды. Әдеттегі керуенді торуылдап, егер Алла бұйырса алып келу дегендей мәселе болады. Бірақ бұл жерде нәрсені байқаңыздар, Алла тағала бұл керуеннің алынуын қаламайды. Осы жерді түсініп алайық. Өйткені керуендерді ала беру деген нәрсеге сахабалар дүйір қылмайды. Өйткені бұл тарихта қарақшылардың бірі болып қалады. Ол тек қана жаңағындай Алла тағаланың жасап отқан кіріспесі. Қазір оның даналығын түсіне жатармыз да. Сөйтіп бұл жорыққа сахабалар Мединаның ішіндегі кімде кім дайын болса, осы жорыққа дайындалайық дейді. Кімнің жаңа қару жарағы, көлігі бар, дайындығы бар, солар шықсын деп жалпы қатты міндет жасалмайды. Өйткені о баста көзделіп тұрған нәрсе керуен еді. Бірақ Алла тағаланың пайғамбарымызға білдірген нәрсесі: «Изяғидукумуллаху ихда тоифатайни» деп Әнфәл сүресінде баяндайды. Раббыларың сендерге екі топтың бірін уәде етті дейді. Яғни екі топ бар екен, біреуі осы керуен, біреуі қайсы қазір келеміз. Осы екі топтың біреуі толығымен сендердікі болады деген уәде кетеді Алла тағаладан. Алайда сахабалардың бұл жердегі жаңағы қалаған нәрселері мұсылмандардың осы керуенді барып кешегідей алып кетсек, сөйтіп шыққандай соғыс деген нәрсе болмай ақ қойса деген осындай бір ой болады. Мұхажирлер, олардың ішінде сол мұхажирлердің жаңағы үлкендері өздерімізге белгілі Омар, Абу Бакр, Усман ибн Аффан сияқты мысалы. Сондай ақ Ахлюс-Суффа. Ахлюс-Суффа деген бастырманың астындағы пақырлар көшіп келіп атқан. Негізінде жаңа керуендегі малдар осылардікі. Өйткені бұларды жұмысынан, елінен, малынан, күллі саудасынан қуып шыққан олар. Және оны олар өздері айналдырып отыр. Сондықтан белгілі бір мөлшерде өздерінікі қайтқанға дейін Алла тағала соны істетті керуенді. Түсіндіңіздер ме? Ешқандай біреудің артық нәрсесі керек жоқ.
80-ге жуық, кейбір риуаяттарда 60-ға жуық деген, мысалы Бухариде. Сира кітаптарында 80-нен астамы мухаджирлер болған дейді, сан құраған. Сосын 60-тан астамы бұл Ауыс руынан болған ансарлар. 170 санды құрап отқаны Хазраж руынан болған ансарлар. Жалпы тарихшылар сол 310-нан асатын сан болды дейді. Бір риуаяттарында 313, одан кейін 314, 317, 319, әйтеуір 313 пен 319 деген санның арасындағы сан жиналады. Бұлардың көліктеріне келетін болсақ 70 түйе болады. Сондай ақ екі ақ тұлпар. Біреуі Зубайр ибн Ауамдікі, біреуі Аль-Миқтаттікі, Миқтат ибн Амру. Не осылайша бұлар жорыққа шығады. Өткендегідей, керуенді торуылдауға деген сондай тапсырмамен пайғамбарымыз салсам өзі бастап бұлар шығып кетеді. Жол бойында түйелердің саны аз болғаннан кейін, көлік аз болғаннан кейін 3 адамнан, 4 адамнан, 5 адамнан кезектесіп ауысып отырады. Міне пайғамбарымыз салсам өлемнің өзі де Али ибн Аби Толиб, жаңағы Али радиаллаху анху және Абу Лубаба деген сахаба. Осы үшеуі бірге мінгесіп жүреді. Жол бойындағы пайғамбарымыз салсам өлемнің әдебіне қарайтын болсақ, Аллах елшісінің түйеден түсетін кезегі келген кезде Али мен Абу Лубаба айтады, Аллахтың елшісі, сіз түспей ақ қойыңыз, біз сіздің орныңызға біз жүре салайық дейді. Сіз отыра беріңіз көлікте дейді. Сонда пайғамбарымыз салсам айтады, сен екеуің менен қуатты емессіңдер біріншіден, екіншіден мен де сауапқа мұқтаж адаммын дейді. Сөйтіп түйесінен түсіп жаңағы Алиге кезегін береді. Осылайша кезектесіп мінгесіп келатқан жағдайлары бар. Пайғамбарымыз салсырамға бойысынып орындап келатқан бойысыну амалдары бар. Не сөйтіп Мұса ибн Умайр әрдайым жорыққа шыққан кезде пайғамбарымыз салсам бір адамды белгілеп сол кісі ақ байрақ ұстайды. Мұса ибн Умайрдың қолына ақ байрақ ұстатады. Мұса ибн Умайрды білесіздер, әуелгі Мединаға келіп Құран үйреткен. Ақ тудың өзі де жалпы пайғамбарымыз салсырам тарапынан күллі әлемге ақтық жол қаланатын айтылады. Ешкімге зиян қаланбайды. Тек қана бұл жерде болып отқан нәрсе жаңағы Құрайштың дөкейлері солардың күпірлігін Алла Тағала басуды қалады да солардың ғана керуендері үркітілуде. Міне сондықтан ол керуенге тыныштықты сыйлап келген осы күнге дейін Алланың өзі. Оны Құрайш сүресінен оқысаңыздар түсінесіздер. Енді ол тыныштықты алып қоям десе Алла Тағала, ол Алланыңыз. Сосын оны алып қоям, оған тисем десе, оған Аллаһтың елшісі мен Алла Тағаланың елшісіне салам берген сахабалар жаңа мұсылмандар арқылы тиісетті. Сөйтіп Алла Тағаланың үлкен бір ісі басталып отыр. Осылайша пайғамбарымыз салсам жорыққа шығып келе жатқан жері мына Шам елдерінен өзі арнайы керуен жолы салынған Меккеге дейін. Белгілі керуен жолы бар. Мысалы Мединаның жаңа қасынан өтеді. Ана Бадр деген жерден өтеді, Бадрдан жаңағы ары қарай Джухфа деген жерден өтеді. Бірнеше ауылдарды басып өтіп жаңағы Меккеге қарай жолы салынып қойған керуеннің жолы бар. Жаңағы Бадр деген жер, Джухфа деген жерлерге қарайтын болсақ, бұның барлығы автобекеттер сияқты қазіргі бекет. Сол жерде адамдар тынығады, ол жерде құдығы бар, суы бар, бір демалып алып ары қарай жүретін дейді деген нәрсе. Абу Суфиян Шамнан келе жатыр. Абу Суфиян да Шам жақтан келе жатыр. Жаңағы керуеннің өзінде 50 мың алтын динарды құрайтын мүлік бар. Құрайыштың малы. Енді 20 динардың өзі 85 грамм алтын зекетті парыз қылатын құн. Бұл 50 мың алтын динар құнды құрайтын мал тиіліп келе жатыр керуенде. Абу Суфиян өткендегі керуеннен кейін, хабарды үркігеннен кейін енді қауіптенеді. Кез келген жерден пайғамбарымыз салаллаһу алейһи және сахабалар шыға қалуы мүмкін. Алайда бағанағы нәрсені есте сақтап отырайық, бұл керуеннің мұсылмандардың қолына түсуін Алла Тағала қаламайды. Ол өзінше сақтанып жүрсе де
Алла тағала бұны жоспарлап қойған, бұл мұсылмандардың қолына түспейді бұл жолы. Өйткені Алла тағала басқа нәрсені шешіп отыр. Бұны мұсылмандар да білмейді. Міне Бәдір шайқасының бір қызық жері осы. Ешқандай соғысқа деген ниетсіз кездестіреді екі топты. Міне соған қарай жаңағы келе жатырмыз. Сөйтіп Шамнан былай қарай өткеннен кейін Бадыр деген жерге келеді. Бадырға жақындамай, алыстау жерден тұрып, керуенді тоқтатып, Бадырда бір қарап келейік дейді Абу Суфиян. Бұл уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам алдына екі сахабаны түйеге мінгізіп, екі түйемен тездетіп жүріңдер деп, жылдамдығын қосады енді олар. Жылдамдықты қосып, Бадыр жақты тарапты алдымызды барлап көріп кеңдер, не болып отыр жағдай дегендей. Біреу көріне ме? Сөйтіп екеуі жүгіріп отырып, жаңағы жүйрік түйемен жаңағы Бадырға қарай жетеді. Бадырға жетіп, ол жақта қарайды, ешқандай нәрсе жоқ. Сол жерде тынығып, демалып, жаңағы суарып, Бадырда құдықтар бар бірнеше. Сол жерден су ішіп, түйелерін суарып, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам келіп, тапсырманы алып келеді. Енді бұл екі кісінің Абу Суфиян да мына жақтан келе жатып, Мижди ибн Амру деген кісіге жолығады. Мижди ибн Амру деген Джухани руының адамы. Бұл Джухани руымен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам обаста келіссөз жүргізіп, бітімге кеп қойған. Бұлар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам мен де бейбітшілік өмірде, олар құрайштармен де келісімдері бар. Сол Мижди ибн Амрудан сұрайды Абу Суфиян. Біреулер көрінді ма жолда деп. Мижди ибн Амру айтады, біз ешкімді көрген жоқпыз, бірақ бір екі адамды көрдік, түйемен былай қарай өтті, біраз сол жақта кідірді, түйелерін суарды, сосын кетіп қалғанын білеміз деп. Сосын Абу Суфиян қасына бір екі адамды алып барып, жаңағы жерді зерттеп қайтады. Екеуінің демалған орнына келіп қараса, ана түйенің тезегі жатады. Сол түйенің тезегін қолымен алып, бүйтіп үгітіп көреді, ішінен құрманың дәндері шығады. Құрманың дәндері шыққаннан кейін өзінің ойы, сол жердегі нәтижесі Мединаның түйелері екен дейді. Құрма өйткенде көбінесі жоқты. Олай болса, Мұхаммед осы жерде жүр. Саллаллаһу алейхи уассалам сол ойға келеді. Олай болса, мен керуеннің әдеттегі жолымен емес, мына теңіз жаққа қарай жүру керекпін деп жоспарлайды да, сол жерде Дамдам ибн Амру деген кісіні жалдап, тезірек барып Меккеге жетті. Құрайштарға ескерт, Мұхаммед және оның серіктері керуенді талайын деп атыр деп. Сонымен Дамдам ибн Амрудға Ғифари руынан болған жаңа жалданат ақшасын төлейді, жүйрік түйесіне мініп алып ұшып отырып Меккеге келеді. Меккеге кірген кезде бұл аттан салатын адамдардың өздері кәдімгі жалданған адамдар білет қалай істеу керек екенін. Соның келісіп жаңа түйенің мұрнын кеседі, көйлекті алды артынан жыртады, ер тоқымды төңкереді. Осында бір бұтшыт кейде жаңағы Меккенің ішіне кіріп келіп, әй құрайыштықтар, Мұхаммед пен оның серіктері қол жеткізіп қалды керуендеріңе, керуендерің үлгер алмай қаласыңдар деген жаңағы аттан дауыстарды салып, құтқарыңдар, тез тез деген нәрседен жақта Абу Жахыл күллі халықты көтереді, дөкейлердің бәрін жинайды. Олай болса шығайық Мұхаммедке қарсы, біздің керуендерімізде әбден өз талап бітті ғой дегендей нәрсе. Негізі керуендерде күнде талап жүрген адам емес, ондай нәрсе болып отқан жоқ, тек бірақ нәрсе болған жаңағы керуен алдыңғы. Өйткені оның алдында Курз деген Фихри руынан болған бір мүшрікті олар жіберіп, ол Мединаның ана сыртында жайылып жүрген мұсылмандардың малын ұрлап кеткен. Міне бұл бұқаралық ақпаратқа да жаңа жіберген кезде мәселені ұлғайтып әсірелеп жіберетін жағдайлар бар да. Тәкаппарлық Абу Жахыл күллі халықты жинайды. Күллі халықты жинаған кезде Абу Лахаб, мысалы жаңағы Абу Лахаб бар, Абу Жахыл бар, Утба ибн Рубиға, Шайба ибн Рубиға дегендер, Умайя ибн Холаф, дөкейлер жиналып жатыр. Егер дөкейлер шықпаса, әрбір дөкейдің артындағы адам шықпайды. Сондықтан Абу Жахыл бұл жерде бұрыннан бері өзінің әкелатқан Мұхаммедке саллаллаһу алейхи уассалам қарсы, исламға қарсы жасап келатқан идеологиясын сол жерде сындыруды қаламай, керісінше оны сол жерде ұлғайтып күллі әскерді жинайды. Дөкейлердің ішінде Абу Лахаб қорқып кетеді. Абу Лахаб қорқады да, сосын оның артында бірақ көп адамдар жоқ еріп жүрген. Мысалы Умайя ибн Холаф,
оның артында кәдімгідей сан бар. Ол шықпай қалса, көп сан шықпай қалуы мүмкін. Абу Лахаб шығудан қорқады. Енді содан өзінің орнына Әл-Ғас ибн Хишам деген кісіні жібереді. Яғни сен менің орныма шығасың. Менің орныма шығасыңда сен шықсаң, мен жүргендей боламын. Неге Ас ибн Хишамға үйтіп айтады? Үйткені Әл-Ғас ибн Хишам оған 4000 дирхам күміспен қарыз. Қарызыңды кешті. Менің орныма шығасың дейді да, ол да қарызы кешілгенге мәз. Сосын жаңағы жорыққа қарай шығады. Енді мына Умайя ибн Хулафқа келетін болсақ, Умайя ибн Хулаф естеріңізде Сағат ибн Уаз қажылық жасауға, умра жасауға келеді ғой. Сол кезде Умайя ибн Хулафтың үйіне бірінші келіп, сосын мен күндіз тауап жасап шығайын, сен қасымда жүр деп. Абу Жахил кеп Сағатқа тиісуші еді ғой. Егер мына Умайя Абу Софаван деп атайды, мына Умайя ибн Хулаф егер сенің қасыңда болмағанда мен сені бұл жерден Мединаға тірі қайтармас едім деп. Сонда Сағат ибн Уаз да оған айтқан еді, егер де сен мені қазір тауаптан бөгейтін болсаң, онда мен сенің Мединадан өтетін керуендеріңнің жолын бөгейім. Сол кезде жаңағы олар тартынып қалады. Өйткені керуен деген экономика, тіршілік, өмір, ол құлайтын болса, бітті. Азық түліксіз, күлі нәрсесі қаладылар. Сонда аяқ абырой бірден құлайды. Күлі араб жазирасында құрайшылар құлапты дегендей мәселелер. Сол кезде Умайя ибн Хулаф жаңа Бухарида жеткен риуаятында айтып қалады, ей Сағат, мынауың не? Бұл біздің сайымыздың үлкен адамы ғой, Абу Жахилге бүйтіп айтпа, сөйлеме былай. Олар Абул Хакам деп атайды оны, даналықтың атасы деп. Абу Жахил деген жаңа надандықтың атасы. Сонда Умайя ибн Хулаф оны тоқтатып сөйтіп атқан кезде, сен де былай тұршы менен дейді. Аллах елшісінен естігем дейді Бухаридегі хадис. Аллах тағаланың елшісінен естігем. Расымен де ол мұсылмандардың қолынан қаза табасың сен дейді Умайя ибн Хулафқа. Умайя ибн Хулаф бірден қорыққан бетте үйіне келеді, сөйтіп әйеліне айтады. Уму Сафаванға айтады, әйеліне айтады, ана Сағат қорқынышты хабар айтты, мені өлтіреді деді. Мұсылмандар мені өлтіреді деп айтты. Сосын мен сұрадым дейді дан, Меккеде ма деп. Қарап тұрсаңыз, исламның хақ екендігіне сенім тұр да, қорқып атыр ғой. Меккеде өлтіре ма деп сұрадым дейді. Ол сұрақ қалай кетіп атыр. Бірақ бір тәкаппарлықтар ғой. Берілгісі, жеңілгісі келмей жатқан ақиқатқа. Сонда Меккеде емес, қай жерде екенін айтқан жоқ дейді пайғамбарымыз салса. Бірақ өлтіретіндерін айтты дейді. Өйткені пайғамбарымыз салса сәлемға мына Бәдір шайқасынан бұрын Алла Тағала күллі Бәдірді көрсеткен көзіне. Кімнің құлап сілейіп атқанына дейін көрсеткен. Сол нәрсенің негізінде сөйлеп отыр пайғамбар ұстасы. Міне, сөйтіп ол, мен шықпайым дейді, Абу Жахилге айтады. Мен шықпайым, Меккеден шыққым келмей тұр дейді. Бір жаман бір сезім тұр бойымда. Сол кезде Абу Жахил айтады, егер сен шықпасаң, сенің артыңда қаншама адам шықпайды. Сен кедергі жасап тұрсың қазір. Сен шықпасаң болмайды, сен құршықса, соғысқа, ертең қақтығысқа қатыспасаң да сен шық. Мен саған осы Меккедегі ең жүйрік түйені өзім сатып алып берем. Керек болса қашасың. Бірақ сол жерге Мұхаммедпен кездескенге дейін салауат сырам, кездескенге дейін сен бару керексің, артыңдағы халық қоса еру керек жігіттерің. Сөйтіп ода шара жоқ, Абу Жахилден сескенеді бәрі. Сөйтіп әйелін айтады, жолға дайындал деп, олар да жаңағы жерде шығады. 1300 адам шығады. Керуеннің ішінде Гымал, ол тек қана құрайштардың мүддесі емес, ол жерде сондай-ақ Бану Зухра әулетінің де мүддесі бар. Ахнас ибн Шарих деген кісі басқарып 300 адам Бану Зухраның адамы. 1000 адам жаңағы құрайштардан болады. Оның ішінде бір 50-ге жуығы хашимиттер, пайғамбарымыздың жаңағы руластары. Толип ибн Абу Толип басқарып отқан. Сонымен осылай 1300 адам Меккеден шығып келе жатқан кезінде бір кезде барлығы тағы бір қорқыныш келеді. Қорқып тоқтап. Біз қазір Мұхаммедпен және оның серіктерімен кездескелі тұрмыз. Бірақ мына Мекке мен Мединаның арасында Кинана руының адамдары бар. Кинана руының бізбен келіспейтін жерлері бар.
бізге бір жаңағы кезінде келіспей қалған, араларында бір қақтығыс болған, бір кек сақтап жүрген жағдайлар болады ғой. Бір сәтті уақыты кеп қалған кезде нетіп кететін. Енді олар қорқады, бәлкім бұлар Мұхаммедке қосылып кетіп бізге нетеді. Немесе біз оларға қарай соғысып жатқан кезде арт жақтан келер. Осы қорқыныш Абу Жахльге дейін бәрін әсер етеді, мына қорқыныш. Сөйтіп тұрған кезде на естеріңізде Сураха ибн Малик деген кісі, пайғамбарымызды хижрат артынан қуалаған. Ана аты топыраққа кіретін. Сол Сураха ибн Маликтің бейнесінде күлі нәрсе Алланың рұқсатымен. Өйткені олар қанша қулық сұмдық жасаған кезде Алла Тағала олардың қулық сұмдықтарын өздеріне қарай істетеді. Сонда Сураха ибн Маликтің бейнесінде Ибліс келеді. Сураха ибн Маликтің бейнесінде Ибліс келіп айтады: мен сендердің жәрдемшілеріңмін. Мына арттарыңнан Кинана руының балалары соққы жасамайды. Мен сол нәрсеге кепіл беремін дейді. Мен кепілмін, ешқандай бұл нәрсе жақтан қорықпай, бастаған істеріңді ары қарай жасай беріңдер дейді. Ибліске де мүдде қандай? Елші және сахабаларды, мұсылмандарды құрту. Міне сонда осы сөзден кейін оларда жаңағы қорқыныш кетеді, сөйтіп алға қарай жылжи береді. Бұл уақытта Абу Суфиян Қызыл теңіздің жағалауымен былай қарай кетіп амандықты сезеді, жүрегіне бір тыныштық келеді. Сөйтіп керуен құтылды. Керуен құтылды деген жағдай болады. Дереу бір адамға хатты жазып Құрайштарға қарай жібереді. Жалпы ол кездегі олардың қолдарында сағат болмаса да шамалап уақытпен, түйенің жылдамдығымен күллі нәрсені өлшеп біледі олар. Қайсы қай уақытта қай жерде жүр дегенді шамалап та. Содан жаңағы өзінің бір адамын жіберіп, қолына хат беріп, мынаны дереу Абу Жахльге қарай апар, Құрайштарға қарай апар, Меккеге қарай қайта берсін, керуен құтылды деген. Олар Джухфа деген жерде болады. Джухфа деген жер, қажылыққа баратын адамдар, Шам елінен келатқандар Миқатқа сол жерден кіреді. Мысырдан келатқандар Ихрамға сол жерден кіреді да. Сол Джухфа деген жер, шамамен 180 шақырымдық жер. Сол тек Меккеден. Сол жерге олар жетіп келеді. Кімдер? Құрайштың әскері, 1300 адам. Абу Суфиянның жіберген адамы келіп хатты оқытады. Осы хатты оқыған кезде Абу Суфияннан жазылған Меккеге жайбарақат қайта беріңдер, керуен құтылды деген нәрсе болды. Осы жерде адамдар болды қайтайық дейді. Керуен құтылды ғой әйтеуір деген нәрсе. Бірақ Абу Жахльді қараңыздар, өзінің ойына артындағының күллісін бағындыруда. Ибрахим сүресінде де айтады ғой: «Алам тара илаллазина баддалу ниғматаллахи куфран». Көрмедің бәлгілерді, осы Абу Жахльді айтып отыр. Алланың нығметіне шүкір етудің орнына күпірлікті таңдап алған дейді өзіне пікір етіп. «Ва ахаллу қаумакум дарул бавар», және өзінің қауымын тозаққа лайықтаған дейді. Міне өстіп Абу Жахл айтады, қайтпаймыз біз. Қайтпаймыз, ары қарай жүреміз дейді. Сонда Бану Зухра, Ахнас ибн Шарих айтады, мен өзімнің Зухра әулетімді аламда, мүдде шешілді, керуен аман есен келе жатыр Меккеге, бізде бұдан басқа проблема жоқ, біз қайтамыз деп 300 адамды бұрып алып кетеді. Одан кейін Толиб ибн Аби Толиб айтады, мен де қайттым, хашимиттермен кетіп қалады. Өйткені олар керуендегі мал үшін шыққан, малға зиян тисе ортақ мүдде қосып келді осы күнге дейін. Мал аман болған кезде керуен бұлар ары қарай кетіп қалды да, сонымен шамамен 900 бен 1000 адамның арасында адам қалады. Бұл Абу Жахльдің жаңағы жасағы. Енді мына нәрсеге келейік. Жаңағы Дамдам ибн Амру келіп жау шапты деп келді ғой ауылға, керуенге тисіп жатыр деген. Дәл сол оқиға болардан алдын пайғамбарымыздың атасы Абдул-Мутталибтің қызы Атика деген, пайғамбарымыздың тәтесі саллаллаху алейхи уасалам, Атика бинт Абдул-Мутталиб жаңа түс көреді. Сол Дамдам келген күнге дейін түсіндегі оқиғада бір адам Меккеге қарай түйесінің үстіне келіп шауып келген екен.
Ей Бәдірде мерт болатындар деп айтады екен. Бәдірде мерт болатындар. Бәдір деген сөз түсте айтылған. Бәдірде мерт болатындар деп жар салады дейді Меккенің ішіне. Сосын дереу Меккенің қасындағы Қубайс деген бір таудың үстіне шығады да, үлкен бір тасты домалат жібереді дейді Меккеге қарай. Жаңағы тас домала бұрылып-бұрылып ұсақ тастарға айналып, бір үй қалмайды талқандап жібермеген деген. Төкейлердің. Сосын айтады, мен осындай түс көрдім. Мен жаңағы бүйтіп түс көре беретін адам емеспін деп Аббасқа айтады. Пайғамбарымыз немере ағатайына. Аббасқа айтады, осындай түс көрдім. Ол бір нақты бір боп қалатын бір нәрсе сияқты. Сонымен Аббас айтады, бұны қазір Абу Жәхілге айтқанмен, өзі ішімізден шыққан Мұхаммедті де пайғамбарлығын мойындап жүрген жоқ ол, саллаллаху алейхи вассалам. Енді сені көрсе, тағы бірдеңке айтатын шығар сенің түсіңнен кейін дейді де. Алайда сөз тарап кетеді. Абу Жәхілге келеді, жетеді бұл сөз. Сөйтіп қарайды, Абу Жәхіл адамдардың бәрі бір қорқынышта жүр. Сосын Аббас шақырып алып айтады, сенің бе ана туысқаның көріп жүрген тағы бір пайғамбар шықты ма дейді. Мен сенбеймін бұндай нәрселерге дейді Абу Жәхіл. Осы нәрсе жорыққа жаңағы шығады ғой бұлар. Бәдір деген нәрсе бәрібір бұлардың да саналарына келді. Бұлар жаңа Жухфаға жетті, 182 шақырым. Енді Бәдірге дейін тағы бір 240 шақырым жүру керек бұлар. Сонда Абу Суфиян сол Бәдірге біз барамыз. Біз Бәдірге барамыз. Бәдірде біз 3 күн тойлаймыз. 3 күн сол жерде біз арақ ішеміз. 3 күн біз сол жерде би билейміз. Жаңағы музыкалық инструменттерді ойнатамыз, қыздарымызды билетеміз. Енді жорыққа шыққан кезде күллі құралдарды алып шыққан ғой. Түйелерді шаламыз, сөйтіп біз дүрілдейміз. Біз солай дүрілдейміз, күллі араб жазирасы біздің кім екенімізді таниды. Міне. Оларға өзімізді танытамыз. Келесі жолдары бізден алыс жүрсін деп барлығы дегендей. Өйткені жаңа пайғамбарымыздың керуенге тигені, мына нәрсені байқаңыздар. Пайғамбар сасам керуенді торуылдаған күнге дейін бұлардың керуеніне ешкімді тискізбеген Алла Тағала. Пайғамбар сасам келген күні шүкір етіп ары қарай нығметін жалғастырсын ба депті. Шейлікте жүрсе де сол пайғамбар сасам келген күні егер бойсынса, өткен нәрсені кешіре салу ол, және де жақсылықты ары қарай жалғастыра беру ол Алланың өзінің заңы. Алайда бұл керуеннің тыныштығын бұзғанда Алланың өзі. Ешкімнің дәті бармаған. Енді пайғамбарымыз сасам торуылдағаннан кейін күллі араб жазирасында олар қорқып жүрді ғой. Бұларға тиісу болмайды. Бұлар Меккенің адамдары. Бұларға тиіссең Абраханың басына түскендей құстар келеді дегендей мағынада. Сондықтан пайғамбарымыз сасам бұл керуенге тискеннен кейін енді кімнің беделі көтеріліп жатыр араб жазирасында? Пайғамбар сасам. Бірақ енді олардың барлығы оны Аллаһтың елшісі деп түсіне бермейді. Бірақ енді бедел бар екен. Бір Алланың таңдаған құлы шығар дегендей бір ойларда жүр. Болашақта олар мынандай нәрсеге де жоспарлап жүр. Егер ол жеңсе, онда біз оған қосыламыз дегендей. Және мойындаймыз деген мағынада. А бұл нәрсе құрайыштарға абыройын түсіріп жіберетін нәрсе болып тұр да. Сондықтан олар жаңа құлап баратқан абыройды бір жасап, өздерін бір танытып, көрсетіп жіберу деген Әнфал сүресінде де атап айтады. Батаран варийа ан-наси. Сондай асқақтап, тәкаппарлықпен шықты ғой дейді елдерінен шыққан кезде. Рия ан-нас, адамдардың көздеріне өздерін көрсету үшін, мақтану үшін. Үшінші мақсаты не десеңіз, ваясудду ан сабилилля. Сол шыққанда дейді, адамдарды Алланың жолынан бөгелеу үшін шығып келе тұрғы дейді бұлар. Міне, мақсаттарын атап айтып жатыр. Сөйтіп бұлар өздерінің деген Абу Жахылдың несімен келіп, Бәдірге жақын жерге орнығады. Бәдірге жақын жерге орнығып, өздерінің екі қызметшісіне су іздеп қайтыңдар деп жібереді. Мына жақта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Умаманы Мединаға қайтарады. Жаңа мінгесіп бірге кезектесіп мінгесіп жүрді деді ғой, Абу Умама мен Алимен. Бұған дейін Абдулла ибн Мактумды Мединада жамағат намазын басқаратын жаңағы имам қып қалдырып кетеді. Қалған адамдармен сен басқарасың деп. Абдулла ибн Умме Мактум, зағип адам.
қандай құрметпен пайғамбарымыз сасын қарап жатыр. Сосын әмірді бірден тағайындамады, әмірді жолда қарап осы Абу Умаманы толық зерттеп келді ғой 80 шақырым. Өйткені жаңағы Рауха деген жерге келіп пайғамбарымыз сасын Мединадан 80 шақырымдық жер. Сол жерге келіп тоқтайды да Абу Умаманың жаңа мінезі күлі нәрселері мысалы қарайды өзінің жаңағы. Сосын қазір барып Мединаға әмір болатын адам мына жағдайдан да кішкене бір сезген болу керек. Жорық деген нәрсе, қиындық, мына жақта хабарларды естіп отыр. Сонда оның Мединаға жіберілген кезде жауапкершілігі өте қырағы болады, өте мықты болады. Сөйтіп Абу Маман айтады, мен сені әмір қылып Мединаға қайтарам, барып сол жақтағы істі басқар. Мәрсат ибн Абу Марсат шақырып алады, ол ана жақта бір түйеге төртінші адам болып кезектесіп жүрген еді, сен бізге кел деп Мәрсат ибн Абу Марсатты өзіне үшінші қылып алады. Абу Маманның орнына. Осы Рауахадан кейін ары қарай пайғамбарымыз сасырам біраз жүріп Сафра деген жерге келеді. Мынаның барлығы бекеттер керуен жолында. Керуеннің жүретін, тоқтап жүретін бекеттері Суфро деген жерге қарай келеді. Суфро деген жерге қарай келіп, сахабалардың барлығын сөзде мұсылмандарды жайғастырып, демалып, өзі Абу Бакрды қасына алып, екеуміз барлауға шығып келейік дейді. Сөйтіп аймақты қарайды. Жолда бір ақсақалды кездестіреді. Бәдәуи көшпенді араб. Сонымен кездестіріп, амандасып болғаннан кейін ол кісі сұрайды, сіздер қай жақтансыздар деп. Сосын пайғамбарымыз салсам оған жауап берместен, мына тәсілді қараңыздар, соғыс жаугершілік замандағы тактика. Сіз Құрайштан, Меккеден Құрайштың әскері шықты дегенде естіген жоқсыз ба? Сондай-ақ Мұхаммед пен оның серіктері туралы естіген жоқсыз ба дейді. Сұрақты қойып отқан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Ол білмейді бұл кісілерді. Пайғамбарымызды білмейді, Абу Бәкірді білмейді. Сосын ол кісі айтады, мен ештеңке айтпаймын, сендер маған айтпайынша, сендер қай жақтан екендеріңді дейді. Сосын Аллаһ тағаланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады, біз міндетті түрде айтамыз сізге қай жақтан екенімізді, бірақ сіз бірінші жауап беріңіз. Сосын айтады, маған жеткен хабар бойынша осындай күні Мұхаммед және оның серіктері Мединадан шыққан. Мединадан шыққан. Бұл шамамен жаңағы Рамазан айының 12-сіне қарай шығып кетті олар. Енді егер де сол хабар рас болса маған жеткен, онда олар қазір мына Сафра деген жерге жетіп қалды дейді. Мұсылмандар сөзде отыр. Ана нелерін көрдіңіз ғой енді. Жолда жүргеннен кейін табиғатпен көп жұмыс істегеннен адамдар есепті жағдай біледі. Сондай-ақ маған жеткен хабарда Құрайштар осындай күні шыққан дейді. Егер ол хабар рас болса маған жеткен сол күні шықты деген, онда олар қазір мына Бадірге жақын арғы сайда жетті дейді. Сосын пайғамбарымыз салсам айтады, менің де кезегім келді, біз суданбыз дейді. Су деген арабша мә деп аталады. Қай жақтансың деді ғой енді ол. Пайғамбарымыз айтады, біз суданбыз дейді. Сөйтіп жауап күтпестен атты бұрып кетіп қалады Абу Бәкір екеуі. Ол кісі кетіп бара жатады дейді. Судан, Ирактың суынан ба екен, қай жақтағы судан екен бұлар деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ақиқаты астына қарасаңыз Алла тағала күллі нәрсені судан жараттық деді ғой. Адамды да судан жараттық деді. Сондықтан пайғамбарымыз сол ақиқатты айтты. Бірақ басқа нәрсеге ол кісіге керек жоқ. Міне сондықтан осындай жаугершілік замандағы тәсілдерді жаңағы ұстана білу, қарай білу деген нәрсе пайғамбарымыздың бұл сүннетінен да. Пайғамбарымыз ел қайтып келеді. Қайтып келгеннен кейін Сағат ибн Аби Уақасты шақырып алады, Зубайр ибн Аль-Ғауам шақырады, Али ибн Аби Толиб шақырып алып үшеуіне тапсырма береді. Маған жеткен хабар бойынша Құрайштықтар осы Бәдір жақта жүрген сияқты дейді. Бәдірге қарай барлап көріп қайтыңдаршы дейді. Үшеуі барып Бәдірдің жаңа құдықтарының қасына келіп қараса бір екі қызметші балалар торсыққа су толтырып жатыр екен. Торсықтарына су толтырып жатқан екеуін ұстап әкеледі де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына алып келеді. Дәл осы уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намазда тұрады. Ұзақ намаз оқып жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жалпы біледі Алланың не қалап жатқанын. Мұсылмандар әлі білмейді. Мұсылмандар әлі керуен деген нәрседен шыққан жоқ.
түсіндіңіз бе? Әлі де жаңағы жоспар, тапсырма бәрі тек келуімен байланысты болып тұрған нәрсе. Пайғамбарымыз сасаң намазда тұрады, бұлар жаңағы екеуін алып келеді де, сөйтіп сұрайды, сендер кімнің адамысыңдар дейді. Сосын ол екеуі шындықты айтады, біз Құрайыштың әскерінің қатарында жүрген қызметшілеріміз, бізге су алып келіндер деген тапсырма берілді, біз сол тапсырманы орындап аттық, сіздер ұстап алдыңыздар. Нан қараңыз, адамның басында бір сана бір не кіріп алса, ол да қиын екен. Олардың ойында керуен болып тұрғаннан кейін керуен. Керуенді басқарып баратқан кім? Абу Суфиян. Сендер Абу Суфиянның адамысыңдар. Абу Суфиян әдей солай айтты деген ғой сендерге. Жоқ, біз Құрайыштың несімен келе жатырық деген. А бұлардың келе жатқанын, мына жақта жақын жерде отырғанын білмейді бұлар. Қарадағы атал емтиханды қалай әкелатыр. Сонымен бұлар сол жерде кішкене эмоцияға беріліп, қателік жасап, екеуін ұрғылайды, екеуі сосын мәжбүр болады, өтірікті айтады екеуі. Біз Абу Суфияндікіміз, Абу Суфияндікіміз дейді. Сонымен тоқтайды, міне енді дұрыс жауап беріліп отыр дегенде. Пайғамбарымыз сасам намазын оқып болғаннан кейін келіп, мыналарың не дейді жаңа сахабаларға? Екеуі шындықты айтты дейді. Ұрғызып-ұрғызып өтірікті айтқызыңдар дейді. Бұл екеуі шындықты айтып тұр дейді өзі. Қалай шындықты айтып тұр? Керуен кетіп қалды дейді. Болды. Керуен жоқ. Пайғамбарымыз осы жерде тақырыптың айқын ашады енді. Ол тақырыпты айқын ашардан алдын, мына екеуінен сұрақ қою арқылы жасайды. Жаңа екі қызметшіден айтады. Қанша адам шықтыңдар Меккеден дейді. Сахабалар тыңдап отыр. Меккеден адамдар шыққан. Жалпы санды білмейміз, көп адам шықты дейді. Жаугершілік заманда керек есептердің бірі пайғамбарымыз сасам айтады. Күніне қанша түйе сояды дейді. Олар айтады, күніне 9-10 түйедей сояды дейді. Ондай болса бір түйе 100 адамға 90-100 адамға болатын болса, онда жалпы саны 900 бен 1000-нің арасын деген дейді пайғамбарымыз сасам. Саны өз осылай болып тұр. 900 бен 1000-нің арасында екен дейді. Сахабалар бұл тақырыптың даватыр. 900 мың. Бұларда 319 дейік. Оның үстіне бұлар тек қана керуен деген ниетпен шыққан. Алдыңғы жорықтардағыдай. Алдында жаңағы 8 жорық болды ғой. Оның бәрінде сол сияқты бір жеңіл желпі нәрсе деп ойлады. Сөйтіп пайғамбарымыз сасырам сол жерде осы жағдайда жаңағы сұрақ қоя бастаған кейін сахабалар тақырыпқа кіре бастады. Не болғалы тұрған? Пайғамбарымыз сасымға екі топтың біреуін міндетті түрде сендерге беремін деп Алла тағала уәде еткен пайғамбарымыз сасымға. Екі топтың біреуі деген Абу Суфиян басқарып келатқан керуен, немесе Меккеден тәкаппарланып шыққан Абу Жахылдың әскері. Күпірліктің өзегі солар болып тұр қазір жердің бетіндегі. Қарсы тұрып тұрған дәл сол уақытта солар болып тұр да. Қайсын Алла қалайды, керуенді өткізіп жіберді Алла тағала. Мыналар жақында Бәдірге жақын келіп отыр. Не осындай жағдайда Анфал сүресінің өзінде кама ахрожака роббука мин байтика бил хаққи. Сол кезде сені Раббың үйіңнен Мединадан шығар кезде осы ақиқатпен шығарған дейді. Әл-хақ, хақ деген сөз соғыс болып қалады деген нәрсе. Сол ақиқатпен шығарған кезде үйіңнен Мединадан алып шыққан кезде ва инна фариқу миналь муъминина лакарихун. Міне, мүминдердің бір тобы жақтырмай тұр. Яғни жеме-жемге келген кезде адам өзгеріп кетеді екен. Ол біз мысалы жаңа өзімізді олармен салыстырмаймыз, жалпы болып отырған оқиға. Жалпы адам сол нәрседе бір нәрсеге қарай тіреліп қалатын болса, өзінің ойындағы нәрсеге, ол қиын. Егер де ол ойын Алла тағаланың елшісіне тапсырып жіберсе, онда жеңіл болады. Сол ойға тіреліп қалғандықтан юджадилунака фил хаққи дейді. Олар сенімен сол кезде таласа бастады дейді. Е Алланың елшісі, тең емес сандар, жағдай мынау. Бізді тыңдаңыз,
бізді тыңдаңыз деген нәрселер басталды. Алла Тағаланың елшісі бұл жерде жаңағы бір ақылға салатын нәрсені айтып отқан жоқ қой. Өйткені Алла Тағала не деді? Сені Мединадан ақиқат бұйрықпен шығарғам дейді, әмірмен. وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ الذَّاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. Сендердің ұнатып тұрған нәрселерің соғыс болмай, тікенек кірмей, қыр керуенді алып етіп кетіп қалу. Мұхаммедтің үмбеті керуеннің қарақшысын айналдырмаймын дейді Алла Тағала. Ол пәс тақырып дейді ол. Тарихта солай болып қалғыларың келіп тұр ма? Менің қалап тұрғаным ана күпірлік кәпірлердің өзегін құрту дейді. Көрдіңіз ғой. Сонда жаңағы екі баладан пайғамбарымыз тағы сұрайды. Дөкейлерінен кім бар деп. Сосын айтады, Абу Жахил бар, Умай ибн Халаф, Утба ибн Рабиға, Шайба ибн Рабиға, күллісі кешегі пайғамбарымызға өмір көрсетпеген. Сонда пайғамбарымыз сахабаларға қарап айтады, бейді, оп оңай етіп атыр да, оп оңай, яқин жүректе. Әй, сахабаларым дейді, Мекке дейді, өзінің қаймақтарын сендерге қарай шығарып жіберіпті ғой дейді. Енді Алла қаласа, соны бізге Алла Тағала қалап тұр дейді. Осындай жағдай болған кезде немен емделеді бұл нәрсе? Кеше бұлар осыдан біраз уақыттар бұрын бір қатты қиналған кездерінде соғыспаймыз ба, я Аллаһтың елшісі деген сөздер айтылған. Сол кезде де Алла Тағала жүректерді біледі ғой. Бірақ әрең тоқтатып алған едік деген мағына келеді деп. Тоқтай тұрыңдар. Батырлар тоқтай тұрыңдар деген мағынада. Сонда мысалы әлем тара иллеллезина қиле лахум куфу айдиякум ва ақимус салата ва атуз заката деген Ниса сүресінде аталы келтіреді. Көрмедің бе, ей пайғамбар? Кезінде бұларға қолдарыңды тыйыңдар. Намазды оқып үйреніңдер. Зекеттеріңді беріңдер. Жан дүниелеріңді тазарта беріңдер. Деп тоқтатып алған едік дейді. Фәләмма күтибе алейхим үл-китәлу. Ал енді біне оларға соғыс парыз етілген кезде. Иза фариқу минхум, бұлардың бір тобы, яхшауна насака хошиятиллахи ау ашадда хошия. Адамдардан қорқып кетті ғой дейді. Алладан қорққандай, не одан да жаман қорықты ау дейді аталы. Сонда Атала нені емдегісі келіп отыр? Не үшін Атала бірден білдіртпей осы жерге әкеп тұр? Өйткені араларында пайғамбарымыз сасын бар, ол түсіндіре алады. Ол әдемі түсіндіреді. Сонда өлім деген нәрсені менің санасына дұрыс қалыптастырып беру. Дұрыс. Мысалы, мә кан әли нәфсин ән тәмута иллә биизниллахи китабы муаджара дейді. Ешбір жан жердің бетінде Алланың рұқсатынсыз өлмейді дейді. Қырғызстанда керемет қағида. Алланың рұқсатынсыз өлмейді дейді. Соғыс адам өлтіретін жер емес деп отыр Алла Тағала. Көрдіңіз ғой. Ал оларға пайғамбарымыз жаңағы нәрсені айтып отқан кезде каәннама юсақуна иләл маути. Жаңа Батыр шайқасындағы нәрсені айтады. Сол кезде сен сол бұйрықты айтып отқан кезде өлімге сүйретіп апара жатқандай болдық қой дейді бұларды. Кім айтты соғыста өлесіңдер деп оларға? Өлім, ол мысалы жаңағыдай соғыстағы қай күні сағаты белгіленген болса, сол күні өледі адам. Ол сол сәтте соғыс майданында жүрсе, онда шейіттік нәсіп болып кетеді оған сол сәтте, өлім әдемі кетеді деген нәрсе. Үйіңде жатсаңдар да, әйнама такуну, қай жақта жүрсеңдер де, юдриккум ул-мауту, өлім сендерге жетеді дейді. Уәлау күнтім фи бұруджин мүшәйеді, анау бір үлкен қамалдардың іштеріне жасырынып қалсаңдар да тауып аламыз дейді. Сондықтан осы сананы түсіндіріп отыр. Өлім деген мұсылманның жалпы танығаннан кейін, ол Алла Тағаланың белгілеп тастаған күнін, секундына дейін белгілеп тастағаннан кейін ол сіз қорқатын нәрсе емес ол. Сіздің қорқатын нәрсеңіз тек мұсылман халде өлсем ғой шіркін. Алла Тағалаға бойұсынып жүрген бір халде өлсем ғой. Осы нәрсе біз уайымдайтын нәрсе. Ал өлімді жаңағындай жағдайлар жақындатпайды. Сондай ақ, ахиретке сенгеннен кейін ахиретке деген ұмтылыс бар ма, жоқ па? Осыны көрсетіп отыр. Міне осы жерлерде осындай әлсіздіктерімізді Құран емдейді. Біз кеше сіздерге айттық қой, мына Бақара сүресі осы Бадыр шайқасының алдында, өйткені Бадыр шайқасынан кейін Әнфәл сүресі түскен. Мына
Мединада толық өмірді жүйелейтін Бақара сүресі түсіріп атқаннан кейін осы Бақара сүресінің ішінде бір екі оқиға бар. Біреу кішкене қысқа, біреу ұзақтау. Бұл екі оқиға оларға оқылған бұл күнге дейін. Пайғамбарымыз түске түсіп бұл аяттар оқылған. Сосын бұл оқиға бір нәрсені ымдаған. Әрдайым Құранды оқитын кезінде бір нәрсеге ымдаған. Яғни Аллаһ бұны түсірсе, онда осыған ұқсас жағдай болып қалады ғой деп мұсылман ойланып жүру екен ақыл. Көрдіңіз бе? Ақылда. Мен сонда мына оқиғаға назар аударып кетейік. Өйткені осы оқиғаны түсінген жүректен қазір бір әдемі сөздер шығады сахабалардың ауыздарынан. Жаңағы жерден пайғамбарымыз жағдайды баяндады. Енді олар жауап беру керек қой. Олар жауап беру керек. Мына нәрсені айтып кетейік. Егер ешкім жауап бермей қалса ше, мысалы. Пайғамбар жалғыз өзі шығып кетеді екен. Ондай пайғамбарды көріп кеттік біз. Мысалы, ешкім шықпай қалса. Ниса сүресінде Алла Тағала айтады: "Фақатил фи сабилиллахи ла тукаллафу илля нафсак". Жалғыз өзің соқса бер, ей Мұхаммед. Өзіңнен басқаға міндеттеме дейді. "Ва харридил муъминин". А мүминдерді қызықтыр, менімен барасыңдар ма деп. Сен өлімге сүйретіп баратқан сияқтысың дейді оны. Өлімге сүйретілмейді ол. Сіз ба? Өлімге сүйретін нәрсе емес. Жамандықты тоқтату үшін парыз етілген соғыс бұл. Жер бетінде соғыстар болмас үшін парыз етілген соғыс. Соғыстарды жасауға жол бергізбес үшін. Көрдіңіз ғой. Күллі жаңағындай әртүрлі бүліктерді жойып жіберетінде жердің бетіне тыныштық әкелу үшін парыз етіліп тұрған соғыс бұл. Соғыстан Алла Тағала не дейді Бақара сүресінде? Кутиба алейкумул қиталу. Сендерге парыз етілді соғыс. Кешегі ораза парыз етілгендей. Ва асан такраху шайян. Бәлкім сендер бір нәрсені жақтырмай тұрған шығарсыңдар Алла Тағаланың елшісі айтқан кезде. Уа хойрун лакум. Бірақ ол ғой қайырлы дейді негіз сендерге. Сендер әр нәрсені қабылдайтын кезінде Құранмен Алланың елшісі арқылы қабылдасаш, өз ойың, өз көңілің арқылы емес. Ва асан тухиббу шайян. Бәлкім бір нәрсені сүйерсіңдер сендер. Тек келу енді. Мысалы уа шаррул лакум. Ол сендерге зиян болып айналуы мүмкін да. Валлаху яъламу ва антум ла таъламун. Алла Тағала біледі, сендер білмейсіңдер. Міне, мынау кезең Бадр шайқасы өткен үлкен мәселені шешейін деп тұр қазір. Сіз бе соғыстан болған қатысатындардың жүрегі керемет жүректер болу керек. Сол үшін мынау оқиғаға назар аударайық. Исраиль ұрпақтарының арасында Бану Исраиль, Мұса пайғамбардың қауымы. Мұса пайғамбардан кейін бірнеше жылдардан кейін бір ауылға оба ауруы келеді. Немесе бір соғыс жорыққа шығу бұйырылады. Хизкиль деген пайғамбар болған, сол Хизкиль деген пайғамбардың заманына шамалас дейді тәпсір кітаптарында. Сөйтіп оларға Алла Тағала емтиханнан өткізіп елдеріне оба ауруы келген кезде Алла Тағаланың бұйрығы егер ауру еліңе келсе, бұл елден шықпа дейді. Анау жақта шықса, о жаққа барма дейді. Ауру кеткенше. Сонда осындай ауру келді деген кезде бәленбай мың адам шығып кеткен екен. Немесе жаңа соғысқа шығыңдар деген кезде соғысқа қатыспай кетіп қалған екен. Мен соны қысқаша баяндайын. Олардың дәл қай заманда болғаны, немесе кім болғанын баяндамайды Алла Тағала. Өйткені Құран ақиқатты баяндайды болды. Сол ақиқатына назар аударайық. Әләм тара, пайғамбар сен көрмедің бе деп айтады қаназдар. Неге? Өйткені тарихта Алла Тағала сөйлеп отыр. Алла Тағала сөйлеген нәрсені көзіңмен көрмесең де көрдің. Неге? Өйткені Алла Тағаланың сөзі. Сен көрмедің бе, ей пайғамбар? Сол бір кезде өздерінің елдерінен мыңдаған санды құраған топтың шығып кеткенін дейді. Хазар әл-маути, өлімнен сақтан айық деп. Жаңағы жерде де не болып жатыр? Өліп қаламыз ғой, Аллаһтың елшісі, сан аз деген нәрсе. Міне осы жерде де өлімнен сақтанып бұлар шығып кеткен кезде фақаля лахумуллаху муту.
сөйтіп бұлар өліп қалмайық, мына жақтан қашып кетейік деп аман қалайық деп шығып баратқан кездерінде мыңдаған, енді Ибн Аббас айтады, ол бәленбай мың дейді, ол 4000-8000 адам, ойлаңыз, Исраиль бақтары мықты жауынгерлер дегендей. Сөйтіп бұлар сол өлімнен қашып кетіп баратқан кезде өліп қалыңдар деп айтқан екен Алла Тағала жолда, күлісіп өліп қалған. Итихан өлімі. Сосын жаңағы Хискил деген пайғамбарға, Раббым тірілтсе деп, кешегі Мұсаның заманында естеріңізде ғой, 70 адамның өліп қалғаны, Алла Тағаланы көрсетші бізге деп айтамыз деп, сосын Алла Тағаларды қайтадан тірілткен. Сол сияқты нәрсе Хискил сұрады дейді Раббысына, Раббым тірілтші мына санды деп, бір қателесті білмей қалды, түсінеді дегендей нәрсе. Сосын Алла Тағала оларды қайтадан тірілтті ғибрат ретінде. Іс Алланың қолында екеніне сене білейік, мұсылман. Әрбір жаңа өзіңнің ішіндегі ойдан қорқып, қорқып сондай нәрсе бола берме. Ол әлгі шайтан ғой, өзінің достарын қорқытып үйреткен дейді. Фала тахфуһум, сендер қорықпаңдар дейді ондай нәрседен. Бұл жерде осы аяттың мағынасында Алла Тағала өлімнен қорықпау деген нәрсені айтып отыр. Өлім ол Алла Тағала қалаған күні ғана келетін нәрсе. Оны жаңағындай майдан жаугершілік заман болған кезде, ол жаугершілік заман өлімді әкелмейді, ол проблеманы шешеді. Сосын іштерінде кімнің өлімі сол сәтке, сол секундқа келсе, сол жерде шейіт кетеді, бітті. Алла Тағала шейіт қып абыройлы өліммен алып кетеді. Әйтпесе кеше ғана Холид ибн Валидті білесіз ғой, Алла Тағала өлім жазбаған әлі, қайта қайта өлім іздеп шейіттік, барат тірі келеді, барат тірі келеді, барат тірі келеді дегенде, кешегі Омар радиаллаһу анху Абу Бакрлерінен соғыста жүрді, қайта олар пайғамбарымыздан кейін халифа болып та үлгерді ғой, Парс империясын ашып үлгерді дегендей. Сондықтан бұл нәрселерді алдайын деп тұр Алла Тағала. Сондықтан келесі аятында айтады, уақотилу фи сабилилла, Алланың жолында соғысыңдар дейді. Яғни пайғамбарымыз сасырам және сахабалар 319 адам, егер де бұлар Аллаға адал болса, бүкіл жердің беті оларға қарсы шықса да ол проблема емес. Неге? Өйткені Алла Тағала бастап тұр ғой бұны. Алла Тағалаң бастап тұрса оны, ол біледі ғой не істеп жатқанын. Міне сол сенім керек. Жаңа біз Алла Тағалаға иман келтіріп Аллаға сенеміз деген, мына сенім керек, Алланың уәдесіне сене алу. Көрдіңіз ба? Алланың айтқанына сене алу деген сенімдер керек. Өйткені жеме-жемге келген жағдайларда, мысалы, мынадай мысалы, жаңа Бәдір шайқасы болғалы тұрған кез, адам басқаша сөйлеп кетуі мүмкін. Міне сонда Алла Тағаланың жолында соғысыңдар. Және де біліңдер, әнналлаха сәмиун алим, Алла Тағала бәрін естуші, бәрін білуші деп. Мынау қысқа бір оқиға. Атал осылай ғана сөйлеуді қалады бұны. Ғибрат жалпы өліп тек қана Алла Тағаладан келеді. Ешкім өлімнен қашып құтыла алмайды. Енді негізгі оқиғаға келейік. Бұл Бәдір шайқасында болатын жағдаймен бір пара-пар ғибрат беретін нәрсе. Әлем тұра иләл мәләі мин бәни Исраиля. Ей пайғамбар, көрмедің бе деп айтады қайтадан. Бәлен бай жыл болып кеткен нәрсе бұл. Өзіңіз ойлаңыз. Сен көрмедің бе әлгі Исраиль ұрпақтарынан болған халықта дейді. Мин бағди Муса, Мұса пайғамбардан кейін, бірнеше ғасырлардан кейін. Шамуил деген пайғамбар болған дейді. Міне сол Мұса мен Шамуилдің арасы жаңа жалпы шамамен мың жыл деп жаңа бір тәпсірлерді айтады, анығын Алла біледі. Өйткені бұл ғибрат емес. Ғибрат қазір көрсетілетін нәрсе екен. Көрмедің бе ей пайғамбар, мен саған хабарлап тұрмын, осындай тарих болған. Мұса пайғамбар өмірден озғаннан кейін бірнеше ғасырлардан кейін, Мұсадан кейін Юша ибн Нун деген болған пайғамбар, мысалы, алейхиссалам, Алла Тағала ол арқылы Құддысты азат еткен, сөйтіп Құддысты мұсылмандардың билігі жүрген сол кезде, Исраиль ұрпақтарының ішіндегі мұсылмандар Юша ибн Нунның кезінде. Кейін жаңағы дүниеге беріліп тәуелсіздік танытып соғыста парыз соғысын тастап қойған кезде бұларды басқалар кеп отарлаған кездер болған.
сөйтіп қайтадан бұлар көтерілген кездер болған. Осындай қиналып, езіліп жүрген кезін мысалға келтіріп отыр Алла Тағала. Шамуил деген пайғамбар жібереді Алла Тағала, халық езілген қиын жағдай болып отыр. Парсының жаңағы билігі бұларды кәдімгідей әсер етіп отыр. Сондағы жағдайға қараңыз. Ис қалу ли набийин лахум ибғас лана маликан. Сол кезде олар пайғамбарына айтты дейді. Тафсир кітаптарында Шамуил пайғамбар деген Алла Тағала жақсырақ біледі. Пайғамбарларына айтты дейді, «Ибғас ләна мәликен нұқотіл фи сәбилилла». Сондай бір езілген кездер еді. Үйлерінен қуылған, тартып алынған, малдарынан ап қойылған, мысалы. Балаларын атанасынан ажыратып, қай жақта балалары жүрген белгісіз, сондай бір кезең болған екен. Сол кезде олар өзінің пайғамбарына айтты дейді, «Сен біздің үстімізге бір қолбасшыны таңдап берсеш патшаны». Нұқатил фи сәбилилла, сол патшаның артында біз Алла жолында соғысайық дейді. Азат етейік, на Құддысты қайтадан өзімізге қарай етейік деп. Мұсылмандар сол заманның. Сонда пайғамбар бұлай деп айтады. Хәл асайту мин кутиба алейкум аль-қитару, егер де сендерге соғыс парыз етілсе қазір. Сосын соғыспай қоймайсыңдар ма дейді, кері бұрылып. Яғни не сұрап атқандарыңды білесіңдер ма дейді. Бір тексереді. Сонда олар айтады, «Қолу өмә әләна әлләә нұқотилә фи сәбилилләхи». Не болды бізге сонша? Алла жолында соғыспай. Соғыста атыға неге? Алла жолында деген нәрсен байланыстырып тұр. Өйткен одан басқа соғыстардың бәрі бүлік. Адамды адам қылмайтын нәрселер олды. Ал мынау адамның санасын ашатын нәрселер. Адамды Алласымен бетіп байланыстырып қоятын нәрселерді. Сондықтан олар айтады, не болды бізге сонша Алла жолында соғыспайтындай? Вақаду ухрижна мин диярина ва абнайна. Отанымыздан қуып шықты, балаларымыздан қуып шықты, білмейміз балаларымыз қай жақта екен, кімнің құлы, кімнің күңі болып жүр ұл қыздарымыз. Жақсы, онда Алла Тағала парыз етті. Енді қараңыздар. Фаламма кутиба алейхимул қиталу таваллау илля қалилан минхум. Сөйтіп оларға сол сәтте соғыс парыз етілген кезде, азғандай ғана санды айтпағанда, қалғаны жалтарды дейді. Олай болса соғыс деген оңай нәрсен бекен ол, оңай іс бекен ол. Ол үлкен Алланың сыйлығы ол. Оны бүйте бір мұсылманның саны көп екенде бере салатын нәрсе емес ол. Ол үлкен жауапкершілік нәрсе. Оған Құдайға берілген адамдар керек. Ол қандай болады Құдайға берілген адамдар? Қазір мына оқиға баяндайды. Осы жерде әдемі түсініп алайық. Содан кейін барып Бадр шайқасына сахабалардың қандай жүрекпен кіргенін көреміз. Соғыс оларға парыз етілген кезде, олардың азғантай бөлігін айтпағанда көбісі жалтарды. Алла Тағала біледі ғой әділетсіздерді, уәдені бұзатындарды дейді. Сөйтіп пайғамбар оларға айтты, сендер патша сұрадыңдар, соғыс бастап беретін, соғысты басқаратын сұлтан сұрадыңдар. قال لكم نبيكم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Міне өз іштеріндегі талыт. Талыт берген деп. Талыт деген шығады, үлкен жігіт. Қарапайым отбасынан шыққан, мына жақта ақсүйектер бар. Ақсүйектер кішкене жа тұқымдары, ар жағы әдемі дегендей нәрселер. Бұл қарапайым. Талыт шақырып алады да, Алла Тағала осы талытты таңдады дейді сүлеріне. Екінші сынақ кетті. Сен қаламайтын адам. Бірден айтады міне қараңыздар. Қолу, әнна ләхул мүлку алейна. Қалайша сұлтандық бұған тән болады. Неге бұл басқару керек әскерді? Онахну ахаққу бел мүлки. Біз лайықтырақ емеспіз бе дейді ақсүйектері. Өз ішінде проблема болып отыр. Сол кездегі. Валам юқта сағата мен әлмәл, қарыңдаршы, елігінде түк мал да жоқ қой мынаның дейді. Мынау қалай бізді басқарады? Сонда адамдардың стандартына қарасаңыздар, адамдарды бір түсіне басқару үшін малы болу керек, жаңағыдай мысалы, немесе бір асыл тұқымды болу керек дегендей нәрсе ғой. Жоқ, Алла таңдаған болады. Тауып шықты. Керемет жігітті таңдады енді Алла Тағала сөзде, тауыпты. Сонда Пайғамбары саллаллаху алейхи ва саллям айтады жаңа пайғамбарлар. Қала инна Аллаха астафаху алейкум ва задаху бастатан фил илми вал джисм. Тыңдаңдар ей қауым.
Алла тағала өзі таңдады дейді, талыпты. Менің де қатысым жоқ дейді бұған. Мен бойысынам дейді. Әрбір жаңа Исраил ұрпақтарында бір пайғамбар, сосын бір ерекше қолбасшы жүретін осылай. Алла тағала таңдады, сондай ақ сендерге бермеген, бұған берген нәрсесі, бұл білім тұрғысынан да, яғни әскерді басқару, жаңағы нәрселерді жүргізу, бұның барлығы білім тұрғысынан бұл сендерді орап алады дейді. Молынан берген дейді Алла тағала, ва фил джисм, сондай ақ физикасы тұрғысынан да. Алланың ісінде кез келген іске төзіп беретін жігіт дейді бұл. Осыны Алла тағала таңдады, келісіңдер. Валлаху юти мулькаху мән яша. Алла тағала кімге қаласа соған береді дейді сұлтандығын, басқару ісін. Валлаху уасиғун алим. Алла тағала бәрін білуші ол. Кең. Бұл істі Аллаға тапсырсаңдар, не болды таласып бұл мәселеде? Жаңағы жақта да не болды? Ялақтың елі соғыспай ақ қойса қалай болады екен дегендей. Ақиқат белгіленіп қойылғаннан кейін болмайды таласуға. Ал енді әлі ақылдасылатын шаруа болса, оған да Бадр шайқасында біз келеміз, оқиғалар бар. Ақылдасылатын шаруа болса, онда кез келген сахаба кеп пайғамбарымызға ақылдайды. Ал шешіліп қойған іс болса, ешкім оны талқыға салып, қайта қарастыруға хақысы жоқ. Міне бұлар Алла тағала шешіп қойған істі қарастырып жатқан еді. Талутқа наразылық танытып. Сөйтіп біз енді сенбейміз, бұның қасында бұрынғы пайғамбарлардан, мысалы бір жәдігер, бір мұра, ештеңке жоқ деген екінші нәрсені әкеледі бұлар. Сөйтіп Алла тағала бұл жағдайды шешіп қойған екен, пайғамбарлары оларға айтты дейді. Инна аята мулькихи, бұның Алла тағала осыны талутты таңдағының белгісі ретінде, міне періштелер бір сандықта келе жатыр дейді. Бір сандық келе жатыр. Періштелер көтеріп алып келе жатыр екен, бір сандық ауада бүйтіп келе жатыр. Әкеледі, талуттың алдына қойылады. Басқаны емес. Фихи сәкинәтун мин роббику. Мынаның ішінде дейді, Раббыларынан болған бір тыныштық бар дейді. Бұл жақта Мұса мен Харуннан қалған мұралары бар дейді. Аса таяқ, бір көйлек, Тәураттың жаңа тақтайлары деген нәрселер. Яғни адамдар кейде осында жәдігер арқылы сенеді деген. Енді болмай тұрған жерде. Аса таяқты көрсе онда, а онда жақсы дейтіндей көндіреді. Жақсы көнді халық. Ары қарай қараңыздар не болады. Кішкене уақыттарыңызды алайын. Фәләмә фасала талуту бижунудихи. Осылайша Талут өзіне еретін әскер, бәленбай мың әскер енді анау. Бір риуаяттарда 80 мыңға дейін деп айтылған. Енді таңғаласыз үлкен әскер, өйткені қарсылас кеп тұрған Джалут. Джалуттың әскері деген жер қайысып тұр. Сонда бұлар сол әскермен шығып келе жатыр. Сан деген керемет енді. Талутқа Алла тағала тапсырма береді. Қандай деген кезде, қауля инна аллаха мубталикум бинахарин. Йорданияна, Палестина мен Йорданның арасында Йордан деген өзен бар. Сол өзеннің қасынан өтетін кезде, бұл өзенге дейін қаншама шақырым кеп шөл дейді, қатты шөл дейді адамдар. Тура жаңа өзеннің қасына келген кезде Алла тағаланың сынағы кетеді да, Алла тағала сендерді осы өзенмен сынаққа ала тұр дейді, Талут айтады. Кім ішсе, болды өзеннен аспай-ақ қойсын, елге қайта берсін дейді. Қараңыз не деген? Талуттың сенімін көрдісің бе қандай? Аллаға сенеді. Істің басында Алла тұрса, сол үшін әрбірісің дұрыс болу керек. Істің басында Алла тұрса, онда қорқатын ештеңке жоқ екен. Алла тағала мына өзіммен сендерді сынаққа алып тұр. Кімде кім ішіп қойса, ол менімен жүре алмайды дейді ары қарай. Болды қалсын дейді. Илля мән ихтарафа би ғурфатин. Ал енді кімде кім одан дәм татса, бір алақанының ұшымен ғана рұқсат дейді. Тек бүйтіп қана бір қалқып екі қайталауға болмайды. Сөйтіп бірнеше адамдар алақанымен алады. Талуттың қасындағы біраз адамдар мүлде дәм татпайды. Сонда Алла тағала айтады: "Фашарибу минху илля қалилан минхум". Азғантай ғана санды айтпағанда басым көпшілігі ішіп қойды дейді. Бұл оқиғаны айтып отқан себебіміз Аль-Барра ибн Азиб деген сахаби сол Бадр шайқасына қатысқысы келеді. Ол кезде ол 12 ма 13 жаста. Ибн Умар екеуі.
12-13 жастағы екі бала келіп пайғамбарымыз салсын, бізде барайықшы дейді. Ей баласыңдар, бармайсыңдар сендер, болмайды. Екеуі жаңа жылап сол жерде, кіргізбейді. Сол Барра ибн Азиб айтып отыр. Пайғамбарымызбен бірге Бәдір шайқасына қатысқан сахабалардан естіген сөзін, Бұхариде келген хадисте. Сахабалардың Бәдірге қатысқан саны, жаңа 319 дедік қой, 310-ның үстінде Талуттың қасына ерген жауынгерлерінде саны сонша болған дейді. Олай екі бірігіп тұр екеуі. Екі сан бірдей болған дейді. Қалғаны суды ішіп, ары қарай жүруге жарамай қалды, болды. Жаңа суды кішкене ұрттап қойғандар, анау жақтан келе жатқан Жалуттың әскері келе жатыр. Мына жақта қазір Бәдірден бері қарай мың адам көрінеді. Сынақ келеді ғой. Сол сынақ ойыншық болып кету үшін мына оқиға мұсылманның жүрегіне кіру керек. Сол кезде жаңағы қараңыздар, فَلَمَّ جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ قَالُوا لَا طَاقَةَ لَنَا بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ. Сөйтіп өзеннен өткеннен кейін суды ұрттап қойғандар, ұрттап қана, кішкене ұрттап қойғандар айтты дейді. Бізде күш қуат жоқ, Жалут пен оның әскеріне қарсы тұра алатын немесе жеңетін. Енді мыналарды қараңыз, жаңағы 310-нан астам адам су ішпегендер. قَالَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو اللَّهِ. Алламен жолығуды аңсап тұрғандары айтты дейді. Шейіттікті қалап тұр. Бірақ ол шейіттікті қалағанмен ол Алла қаласа ғана болады. Тірі келіп қайтып келгенде тірі қайтып келеді. Бірақ ода шын жүрек тұр. Сөз бе? Сенім пайғамбарына, жаңағы басшысына, Талутқа тағайындалған Алламен жолығуды жолығатындығына анық сенгендер дейді. Қараңыздар қандай мағына. Джихадтың кезіндегі ниетті, дайындықты қандай қып отыр? Алламен жолығатындығына сенетіндер бұлай деп айтты ғой дейді. Кәм мин фиатин қалилатин ғалабат фиатан кәсиратан би изниллах. Қаншалаған тарихта, қаншалаған азғантай топтар, қаншалаған үлкен топтарды жеңе салған Алланың рұқсатымен дейді. Ол мүмкін емес. Егер оны Алла басқармаса ол соғысты. Алла тағала оны ары қарай жүргізіп тұру үшін, жәрдемсіз тастап қоймау үшін ол жерде мықты бойысыну, мықты ықлас, мұқият бойысынуға дейін керек. Міне сонда олардың айтқан сөздері осындай. Сосына сөз қосады. Валлаху маға соберейін, Алла тағала төзімділермен бірге қой дейді. Сосын келесі дұғасын айтады олар. Валамма баразули Жалута ва Джунуди. Сөйтіп майдан мен жақындап келе жатыр, Жалут басқар әскермен келе жатыр. 319 бен келе жатыр Талут. Сонда келе жатқан кезде, қарсы келе жатқан кезіндегі айтқан сөздері: Роббана африг алейна саброн. Раббымыз құйшы үстімізге сабырды. Ва саббит ақтабана. Табандарымызды бекендеп тасташы. Вансурна алал қаумил кафирин. Кәпірлерге қарсы жәрдем берші деп анжақта Жалут шығады да, кім жекпе-жекке шығады менімен дейді. Сол кезде Талут қарап, кім шығады дегенде бір жас жігіт шығады, мен шығам дейді. Қойшы болып жүрген ауылда. Қойшылар бұрын баққан кезде ондай сақпан деген не болады, тасты байлап, қойды қайырып отырады. Өйткені қойдың саны өте үлкен болған кезде ол керек. Айдалаға жүгіріп жүрмейді, айдалаға лақтырасың, тас өзі түседі, қой қайырылады. Ол екіншіден шекарада жүретін қойшылар, ол кез келген дұшпаныңа ең бірінші төтеп беретін солар болған бұрын. На территорияның бәрі мал бағу арқылы шекара күзетілген кезінде. Ол малшылар, жай малшылар болмаған ол. Жай қойшылар емес ол. Олар мына жігіт сияқты қойшылар болған. Мына жігітті қараңыз. Сонымен жаңағы риуаятында сөйтіп айтылады, атаға жақсырақ біледі. Жалутпен жекпе-жек шығады. Сонда атаға айтады: "Фахазамухум биизниллах". Алланың әскерін, Алланың рұқсатымен мына азғантай топ Жалуттың әскерін талқандап жіберді ғой дейді. وَقَتَلَ دَاوُدُ جَالُوتَ. Дауд өлтірді ғой Жалутты дейді. Жаңа жігіт кім екен? Болашақ Дауд пайғамбар екен. Пайғамбар болу үшін қандай емтиханнан өткен? Сол емтиханнан өткеннен кейін Алла тағаланың таңдауы сол жерде ана көрсетіп, осы Дауд пайғамбардың заманында жаңа айттық қой, пайғамбар және сұлтандық екі адамда жүреді да. Дауд пайғамбардан бастап екеуінде Дауд-ке бере салды Алла. Міне аятта дәлел тұр, қараңыздар. Дауд оны өлтірді де, сөйтіп Алла тағала бұл Дәудке басшылықты да берді. Уал хикма,
пайғамбарлықты да берді, «Ва аллямаху мимма яша» сондай ақ қалаған нәрсесінен үйретті. Мыс, темірлерді еріту, сауыттар жасау деген, қазір олай жасай алмайды ешкім. Не бір технологиясын үйреткен. Құстың тілі, келіп қоса тәсбих айтамын десе, алан зікір етемін десе, тауларға дейін қосылып кететін жағдайға дейін болған. Неше түрлі үйреткен. Тек шүкір етші, әй Дәуіт. Дәуіттан кейін Сүлейман деген пайғамбар шығады. Ол да осылай билікте де пайғамбарлықты қатар ұстайды. Сонда мынаны қараңыз. Не үшін бұл соғысты парыз қылып отырмын дейді Алла Тағала. Олар жердің бетіндегі сендерге көрсетілген соғыстардың бәрі жаңағы бір өздері жаман мақсатта болғаннан кейін сендер түсіне алмайсыңдар дейді оны. Бұл пайғамбарымызға парыз етіліп отқан соғыс жаңа Бадр шайқасында қараңыздар, мақсаты не? Валауля дафуллахи ан-наса ба'дахум би ба'дин. Егер де залым адамдарда ізгі адамдар арқылы соғысты парыз қылып қайтарып тастамаса, онда жердің беті бұзылып кетеді ғой дейді. Міне. Сондықтан Алла Тағала бүкіл адамзатқа кеңшілік иесі осы дейді ол. Ертең пайғамбар сасын жа Бәдірді жеңгеннен кейін оны жердің бетін күбірліктен тазартамыз дейді. Олай болса адамдар Алласымен еркін қалады. Міне. Ақиқатын таниды дегендей нәрсе. Жердің беті күлдісі Аллаға сәжде жасайды деген нәрсеге дейін. Міне, сондықтан осы оқиғаны айтып, тілке аятулло, әй пайғамбар, мынау Алланың аяттары, нәтлуха алейка, бел хаққи, саған ақиқатпен оқып отырық, жұт мынаны жүрегіңе, вайна кәләминәл мұрсалин, сөзсіз сен елшілерденсің, Алла Тағаланың жаңағы ісін жүргізіп отқаны деген кезде, осы жағдайларда қарап тұрсаңыз, ана жерде Михтат ибн Амру, Ибн Масуд айтады, өте бір әдемі көрініс болды дейді. Пайғамбарымыз салсам, ал адамдар енді не айтасыңдар, деп бағанағы жағдайды баяндап отқаннан кейін, сол жерде мұхажирлердің көбісінен жаңағындай сөйлеп отыр ғой. Сонда Михтат ибн Амр отырады айтады, Аллаһтың елшісі, кезінде Мұса Исраил ұрпақтарына Құддысқа кіріңдер, кішкене ғана қақтығыс болар, не мүлде болмас, тек кіріңдер, кірсеңдер сол жер сендердікі болады деп айтқан кезде олар айтқан еді, «Ей Мұса, Раббың екеуін барып соғысып қайдыңдар, егер сендерге керек болса, біз осы жерде отыра тұрайық» деп айтқан еді дейді. Аталы 40 жыл қаңғыртып жіберген оларды шөлде далада сол үшін. Алайда біз бүйтіп айтпаймыз сізге, Аллаһтың елшісі. Сіз де Раббыңызбен соғысты бастаңыз, біз Алланың қалауымен оң жағыңызда да, сол жағыңызда да, алдыңызда да, артыңызда да жүріп соғысамыз. Бізді тек осындай күйде табасың, бізді бастай беріңіз деп айтады. Мына жақта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам ансарлар кезінде серт берді ғой. Серт берген кезде Мединаның ішінде деп белгіленген еді серт. Мединаның сырты сертке шартқа кірмеген. Сондықтан пайғамбарымыз ансарлар деп айтпайды. Ал қалған адамдар сіздер не айтасыздар? Ойларыңызбен көмектессеңіздер деген кезде Сағат ибн Муаз тұрып, «Я Аллаһтың елшісі бізді көздеп тұрған сияқтысыз ғой» дейді ансарлардың. Әрине дейді. «Я Аллаһтың елшісі, сіз келдіңіз, біз сізге иман келтірдік, біз сізді растадық, мойындадық, мына сіздің әп келген нәрсеңіздің хақ екендігіне біз толық куәміз, Алламен ант етеміз, бастайтын ісіңізді бастай беріңіз, тіпті егер де ана Қызыл теңіздің ішіне кіріп сүңгіп кетсеңіз де, артыңыздан сұрақ қоймастан сүңгіп береміз» дейді. Біздің ішімізде біреуі қалмайды, жаңағы сізге бойұсынбай дейді. Ал енді соғысты айтқаныңыз келіп тұрса, ана жақта тұрса, олар қазір шындап келген кезде біз дұшпаннан ешқашан қорықпаған адамдармыз, біз соғысқа төзімдіміз, шайқаста біз сенімдіміз, Алла Тағала әлі сізге көрсетеді біздің осы сөздеріміздің хақ екендігін ертеңгі соғыста дұшпанмен кездесіп атсақ дейді. Міне өстіп пайғамбарымыздың көңілі деген қатты қуанған өз азғантай сан, сол азғантай саннан жаңағындай сөздер шығып атқан кезде Құранның рухымен көрді қалай тәрбиелеп Алла Тағала. Керемет бір құбылыста болады пайғамбарымыз алса. Көрсіз ба? Енді осы нәрсе ертеңгі майданға Құдай қаласа, мұсылмандардың сабы жан дүниесімен де, тәнімен де, физикасымен де, ниет мақсатымен де дайын тұр. Не Құдай қаласа енді сол қақтығыстың болатын оқиғасына келесі сабағымызда Алла Тағала жолықтырсын. Өзім үшін кешірім сұраймын, сіздер үшін.